Сәлеметсіздер, құрметті көрермендер. Біз Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің тарих мамандығы студентіміз. Мен досым Қайрақбай Бақытбекұлы. Мен Бекбаев Айбар Алтынханұлы. Бүгін біз сіздерге қанжар сияқты қарудың тарихын таныстырамыз. Негізінен қанжар қаруының тарихы адамзаттың металлды балқытуды үйренген кезінен басталады. Сол кезден бастап осындай кесу қаруларын ойлап тапқан адамдар. Бұл қанжар негізінен өте қысқа болып келеді. Қысқа болып келген соң ол қоян қолтық ұрысқа негізінен қолданатын болатын. Негізінен осы қазіргі заманға шейін бұл кесу қарулары әлі де қолданып келеді, бірақ заман талабына сай олар да өзгеріп отырады. Мынау қолымдағы қанжар Екінші дүниежүзілік соғысындағы герман әскерінің офицерінің қанжары болып табылады. Бұл тек қана қару ретінде пайдаланылған емес, және де әшекей нысаны ретінде де пайдаланған. Бұлар зергерлік бейнелермен бейнеленіп, мұнда құран бүркіттің жапырақтарының бейнелері салынған. Бұл өзінің қазіргі кезде өте бағалы құнды экспонаттардың бірі болып табылады. Бұл қанжардың қанжарға қарағанда ерекшелігі қолға ыңғайлы, қолданысқа пайдаланған кезде қоян қолтық ұрысқа жақсы және епті түрде пайдалана алады. Және бұл пышақ қазіргі заманның талабына сай минималистік дизайнда жасалынған десек те болады. Және бұл пышақ көне және мына пышақтан айырмашылығы ешқандай әшекей бұйым, зергерлік өнер жоқ десек те болады. Және бұл пышақ жалғыз осы түрі қана емес, басқа да түрлері жетерлік. Бұл қанжарда келешекте басқа да бұның түрлерін көреміз деген ойдамыз. Және бұл пышақ бұл да музейдің бір бұрышын орын алады деген ойдамын.